жау жағадан алғанда бөрі тектен алып берекені қашырды. Өртте қаулап, жолындағысын жалмап келе жатқан кеселдің кесірі әлемдік экономиканы да естен тандырды. Осы аптада желі қолданушылардың жаппай талқылағаны мұнай бағасының түсуі болды, теңгенің құнсызданып, доллардың аспанға ұшуы болды. Армысыздар, Жетісуда желі кезет. Саясатта сіздің қалай ойнайтыныңыз маңызды емес, есепті кімнің жүргізетіні маңызды депті бір данышпан. Расақ, өткен аптада Венада өткен АПЕК-тің отырысында шыққан ерегес осының дәлелі болса керек. Дерттен деген елдерді қаралтынның қамы емес, қара халықтың амандығы алаңдатып отырған тұста, енді экономиканың құлдырауы жығылғанға жұдырық болды. Мұнай бағасының қымбаттауына жол бермеу үшін өндірісті азайту керек деген АПЕК-тің, яғни мұнай экспорттаушы елдердің ұсынысына Ресей тарапының келіспеуі мұң екен, мұнайға шомылып отырған Сауд Арабиясы баға соғысын бастап жіберді. Сөйтіп қайдан құлақ шығарса да, өзі білетін қазаншының арқасында қара алтынның әлемдік құны бірден 30%-ға төмендеп, баррелі 31 долларға дейін құлады. Ақш ақшасы аспандап, қазақ теңгесі соққы алған қара дүйсенбіде желінің беті шулаған жазарманның жазбасына толып кетті. Нұрбек Бекбау, тарих қайталанып отырады деген тәмсіл болушы еді ғой. КСРО тәрізді бір кездегі мінсіз механизм экономикалық агрессияға төтеп бере алмай, тұмсығымен жер сүзді. Бұл жолы да арабтардың жаппай мұнайды көп өндіріп, қарамайды арзандатып жібергені жай емес ау, Ресейге жасалған соққы деп ойлаймын. Орыс осы удардан далбақтап кетсе, бізді рингтің сыртынан іздеу керек шығар ол кезде. Қысқасы осындай тосын тартуға іштей даяр жүрекші дегенді жұқалап жеткізгеніміз ғой. Адай қосай, өзімізде өнім өндіретін шет мемлекет қызығып сатып алатын не зауыт, не фабрикамыз жоқ. Тек сыртқа экспортталатын шикізатымыздың 10%-ына күніміз қарап қалса, бұл доллар әлі 500-ге де барарау. Ұрлап ішкен мен айласын асырып ұрттап ішкендердің несі кетер дейсің, қағажу көретін қара халық қой. Марғұлан Сейсенбай, Брент маркалы мұнай бағасы төменге бағытталған геппен ашылып, бөшкесі 31 долларға дейін бірақ құлдырады. Мәссаған, қиын қыстау күндер таяу келіп қалған сияқтыма қалай. Қазақстан экономикасы күтпеген жерден мықты соққы алды. Егер мұнай бағасы 25 доллардан төмендесе, және сол қалпы бір жыл тұратын болса, елімізде аса ірі өзгерістер орын алмақ. Дегенмен кім білген, шексіз сұмдық жағдайдан гөрі осындай сұмдық шекке жеткеніміз де дұрыс шығар. Қазекемнің аттыға ерем деп, жаяудың таңы айырылыпты дейтіні осындай да айтылса керек. Мұнай өндіруді тәулігіне 9,7 миллион баррелден 12 миллион баррелге дейін ұлғайтуға дайын екенін мәлімдеген Саудия бұл текетіресте ешкімді аямайтын сыңайлы. Ресейдің қызбалыққа салынғаны өзіне де өзгеге де сор болды. Әсіресе еуразиялық экономикалық бір одақтың отына жылынып отырған біз сияқты терісі жұқа, сүйегі жеңіл, сүйенуші елге. Алайда шалт қимылынан шатақ шығып кетерін біле тұра, аунап түскен қыңыр көршіміздің қырсық мінезінен туған дағдарысқа қатысты қаржы министрлігінің бірінші вице-министрі Берік Шолпанқұлов қара алтынның құны қалай құбылса да әлемдік нарықта қадамымыз нық, бағамымыз тік деп көңілді жауап берді. Прошлые года тоже цена ниже падала 30 долларов, и бюджет Республики Казахстан очень легко и оперативно справился с этой задачей в связи с тем, что был своевременно принят антикризисный план. Здесь хотелось бы отметить, что все соответствующие расчеты уже готовы. Мы сейчас в ожидании итогов первого квартала, которые будут уже доступны по итогам марта месяца. И соответствуя этим итогам, опять же повторюсь, даже 30 долларов за баррель – это не сильная угроза для бюджета Республики Казахстан. Соответствующие меры будут приняты. Ардақ Ашым, арабтар АПЕК келісім шартының бұзылғаны үшін осындай соғыс жариялауға толық құқығы бар. Бұл дегеніміз Ресей үшін дефолт. Әлбетте, Ресейдің кесірінен Қазақстанды да сәуір мен мамыр айларында бұрын соңды болмаған өте ауыр жағдай дефолт күтіп тұр. Қазір жағдайдың ауырлығын халық сауатсыздығынан әлі де көп нәрсені түсінбей отыр. Сондықтан сергек болыңыздар. Ерлан Төлеутай, міне, тағы да мұнайдың баррелі 45 доллардан 31 долларға күрт құлдырады. Кезекті санкцияның бұл сұрапыл соққысы Ресейдің тұмсығын бұзып өтіп, панасында жарбиып тұрған Қазақстанның құлақ шекесінен тиеді. Ресей мен Қазақстан бір-біріне жабысып туған сиам егіздер тәрізді ғой. Бір соққыдан екеуі де кәдімгідей есеңгіреп қалмақ. Қазақстан бұл соққыдан тезірек есін жиу керек.
Жоғарда жауап берген вице-министр Берік Мырзаның көңілгейіне көктен құлаған тенге мен көкке шыққан доллардың бағасы әсер етпеген сыңайлы. Сөзінен ұққанымыз, бұдан жаман күнде де тойға барғанбыз. Дегені келсін, бірақ қай кезде де мұнайлы алпауыттар айқасса аяғында сорлап қалатын тенгенің бүгінгі құны 1 долларға шаққанда 400 теңгеге жеткені бізді алаңдатып отырғанын қалай жасырамыз. Ресей рублі де мәз емес. Форекс саудасында 1 долларға 64-тен 73-ке дейін құнсызданды. Ақштың да шекесі қызып тұрмағанын Рейтер агенттігі мәлімдеп еді. Ірі мұнай өндірушілері Chevron Corp пен Exxon Mobil Corp акциялары өз құнының 9% жоғалтты дегенде ақпар бар. Өткен айда мұнай бағасының 30% арзандауының өзінен АПЕК елдерінің кірісі 500 миллион долларға азайғанында естіп қалып едік. Қалай айтсақ та, бұл құлдырау бұрынғы құлдыраулардан өзгерек болып тұр. Дағдарысқа қарсы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев мырзаның да үкіметке шұғыл штаб құруды тапсырғанын Twitter парақшасына қалдырған жазбасынан оқып білдік. Қасым Жомарт Тоқаев әлемдегі экономикалық ахуалдың күрделенуіне байланысты дағдарысқа қарсы іс-қимылдар жоспарын әзірлеу үшін премьер-министр басқаратын шұғыл әрекет ету штабын құруды тапсырдым. Мемлекет өзінің барлық міндеттемелерін толық орындайды, қосымша жұмыс орындары ашылады. Мұның алдында үкімет 3 жылдық бюджеттің жай жапсарын жоспарлағанда мұнай бағасы шамамен 55 доллар, ең қиын жағдайда 45 долларға дейін төмендейді деп негізге алған еді. Күтпеген жерден көктен құлаған баға енді 44% мұнай газ секторынан құралатын бюджеттің бүйірін солқылдатып, экономикамызды есеңгіретейін деп тұр. Жалғыз-ақ жанға медеу болғаны, қаржы министрі Әлихан Смайлов мырзаның зейнетақы жәрдемақысында әлеуметтік көмектердің барлығын индексациялаймыз, яғни сақтап қаламыз деген сөзі болды. Доллар шарықтаса, азық-түлік салатын себеті арықтайтынын жақсы біліп, қымбатшылықтың қылбырауы тағы да қыса түсеме деп желіде жыларман болған елге ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов мырзаның мына жауабын ұсынайық. Цены – важный вопрос. На две части можно разбить – продовольственные и непродовольственные. По продовольственным товарам большая часть продовольственных товаров по информации Министерства сельского хозяйства, отечественное, производится здесь, привязано к местным ресурсам. Поэтому в результате изменения именно курса доллара к тенге изменений быть не должно. Другие факторы, конечно же, могут влиять на продовольственные товары, сезонность, товарные препятствия и так далее. Отсутствие конкуренции, сговоры, все это тоже может влиять на цену. Но по тем ресурсам, по тем продуктам, которые производятся из внутренних ресурсов, влияние внешнего курса, влияние курса доллара ограничено. Нұрмұхамед Байғараев, бізге тауардың көпшілігі шеттен келеді. Олармен есеп қисап доллармен жасасқан соң баға шайын деп тұр. Отандық өндірушілер жағдайда пайдаланып, бағаны қолдан өсіруі мүмкін. Олардың адамгершілігі сыналатын кез. Асылхан Мамашлы, түсіндірме сөздіктен, мұнай бағасы түскен сайын белін буып, бағасы өскенде белі босап кете беретін үкімет бос белбеу үкімет деп аталады. Дауласып отырып дорбалап, арбасып отырып арбалап кететін әккі елдердің әрекетінен тенгені қорғап қалу үшін қорға қол салудан басқа амал қалмағандай. Күні кеше ғана ұлттық банк баға тұрақтылығы үшін базалық ставка мен пайыздық дәлізді 12%-ға арттыру туралы шешім қабылдады. Тіпті қажет болған жағдайда қаржы жүйесінің тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін валюталық интервенциялар жүргізілетін де сияқты. Бақсақ желіде мұнайдың бағасы түскенге жанармай да арзандайтын шығар деп, жақсы хабар күтіп жоғарының аузын баққандар да бар екен. АҚШ президенті Дональд Трамп мұнай бағасының төмендеуі тұтынушыларға тиімді, бензин бағасы арзандайды десе, энергетика министрі Нұрлан Ноғаев мырзаның айтқаны әлемде мұнайдың бағасы түссе де көтерілсе де, біздегі жанармайдың құны жарылып кетсең де селт етпейтінін тағы бір рет дәлелдеп берді. Бензиннің бағасы еркін нарықта бірнеше жыл. Ұсыныс пен сұраныстың нәтижесінде реттеліп келе жатыр. Оған қажет бензин қоры, жанар жағармай қоры жеткілікті. Еліміздегі барлық мұнай өңдеу зауыттарының барлығы штатты түрде жұмыс жасап тұр. Азамат Шарғын, алдыңғы қатарлы 30 елге әнеміне ілініп кетейік деп жүрген бізге
сол алдыңғы қатарлы елдерде мұнай бағасы түссе, мұнай өнімдерде бензин тағы басқа дәл сол пайыздық деңгейде арзандайды екен. Оған қоса газ бағасын да түсіреді екен. Жыл басында мұнайдың барелі 55-65 доллар көлемінде сатылған екен. Қазір 30-35 долларға түсіпті. Екі есе. Бензинді 153-160-тан 75-80 теңгеге түсіріп, әлгі жете алмай жүрген алдыңғы қатарлы 30 елдің артында шаң жұтпай наконец-та үзеңгі қағыстырып қатар шабуға. Не кедергі? Экономикалық зерттеулер институты осыған дейін мың құбылған мұнай бағасын сараптап, бұл процестің барлығын қысқа мерзімді құлдырау деп бағалапты. Себебі арзан бағада қара алтынның мөлшерін көптеп өндіру қай елге болса да тиімсіз. Әр істің қайыры бар дейтін ел үшін қара жердің астындағы қара алтынға сеніп қамсыз жатудың енді еш қисыны жоғын ұқтырған бұл жанталас жоғарыға сабақ болса егеді. Бүгінгі күнге дейін басқа емес, бізге Құдайдың қиған несібесімен мұнайдың жиған ақшасына өндіріс орындарын мол салмай, жұмыс орындарын ашуға жол салмай, той-тойлап ат шаптырып, пай-пайлап ән салып кетсек, өзімізден басқа кінәні енді кімге артамыз? Бұл доллардың жалпы енді қазір осы тақырып сол болып тұр ғой. Доллар поднимается выше болып отыр ғой қазір. Елдің бәрі сходит с ума деп жалпы енді бұл түсінікті. Мен енді бір түсінгенім, біз осы қазақ елі әлем бойынша ең сабырлы халық деген номинацияны біз жеңіп алған екенбіз. Ең сабырлы халық біз қазақтар екенбіз. Әлем бойынша осы дағдарыс болды, бүкіл әлем бойынша доллар көтерілген, қазақ елінде ғана осылай тыныш болған екен ғой. Басқа әлем секілді көшеге шығып демонстрация деп ава деп ештеңе істеген жоқпыз біздер. Өйткені журналистер келген екен, Англиядан келген, таң атады, алдында бір девальвация болды білеміз. Журналистер күтеді, не болады екен деп. Сөйтсек көшеде қазақтар спокойно жүр дейді де барлығы. Кім спокойно, ана обменнике қарап, мә доллар көтеріп кеткен ба не? Доллар көтеріліп жатыр. Естідің бе, доллар көтеріліп кетті ғой. Я доллар. Журналистер таң қалып, не жазамыз деп жаңа. Көшеде кетіп жатырған жаңағы бір қазақтан сұрайды дейді. Доллар көтеріліп жатыр, 260 болған. Не дейсің десе, ана қазақ айтады дейді. Бұл іштен емес, әлі 360 болады дейді ғой деп жаңа спокойно жүр дейді. Риза болған ғой, олар жағасын ұстаған ғой, не деген сабырлы халық деймін де, мына молодцы бар ғой, мынандай ұлт көрген жоқпыз деген ғой өздері. Біз енді доллар көтеріліп жатыр дейміз, қазір кетіп жатыр, кете берсінші сол доллар бар ғой. Кете берсінші бар ғой, ақ жолын төсеп, артыңа қарама деп шығарып салу керек ғой, бар. Барш айналайын, барш деп, ана евроны бірге алып кетіңдерші, бар кетіңдерші деп. Жыл сайын осы әңгімеміз осы доллар көтеріп, доллар түсті, доллар көтеріп. Өзіміздің төл теңгеміз бар. Үйде де, машинада теңгемен алайық, теңгемен сөйлейік. Солай емес пе? Не керек бар доллардың бізге? Абдумәлік Абдуллаев, ойға түйгенім доллар бағасы көтерілсе де, рухани құндылығымыз түспесін. Мұнай бағасы арзандаса да, адалдығымыз арзандамасын. Сандығынан саралтының жоғалтса да, сабырын жоғалтпаған ел бұл дағдарыстан да өтер. Теңге тұғырға қонып, мұнай өзімізде өңделетін күнге де жетер. Әлемді теңселткен тәж тажалдың да кеселі келмеске кетер. Алдағы күніміз Аллаға ғана аян, қалған болжамның бәрі бекер. Жақсы сөз жарым ырыс, наурызда ыдысымызға ырыс толсын, ел аман, жұрт тыныш болсын. Желіде жүздескенше ойланып жазыңыздар, ой салып жазыңыздар, ағайын. We'll be right back.